Балалар, бүгін сабақ 10 сабақ топырақтың қандай қасиеті бар дейді. Сабақта топырақтың қасиеті туралы тірек сөздер құнарлылық дейді. Толықтыр дейді. Су, құм, саз, ауа бұл ұғымдар нені құрам білдіруі мүмкін. Олардың топырақ құрамы деп атау үшін тағы қандай сөз қосу керек дейді. Бұл сөзге құрам деп атау үшін бұған қарашірік шірінді сөзін қосу керек екен. Өйткені топырағымыз құнарлы болады екен, сол үшін. Түсіндір дейді. Фотосуретте қара, не байқадың? Топырақтың түсі неліктен әртүрлі болды? Барлық топырақтың құрамы бірдей ме? Топырақтың түсіне не әсер етуі мүмкін? Өз ойыңды түсіндір дейді. Фото топырақтың түсі әртүрлі екеніне байқаймыз. Топырақ түсі оның құрамына, ылғалдығына және қарашірік мөлшеріне байланысты әртүрлі болады. Барлық топырақтың құрамы бірдей емес. Топырақтың түсіне су, күн, өсімдік қалдықтар және құм, саз сияқты бөлшектер әсер етеді екен. Бізде мына топырағымыз құнарлы болыпты. Мына қараңыздар, мына жерде саз көп сияқты. Өйткені сарғыш болып тұр. Мына бізде құнарлығы осы топырақ екен. Үшінші, топырақтың басты қасиетін ата дейді. Берілген сөздің түбірі қайсысы? Ол қандай мағына береді? Неліктен бұл ұғым топырақтың негізгі қасиеті дейді. Құнарлылық, құнарлылық деген сөз. Түбірі құнар, берілген сөздің құнарлылық деген сөздің түбірі құнар екен. Мағынасы топырақтың өсімдік өсіруге пайдалы нәрлі болуы. Бұл негізгі қасиет, себебі құнарлы топырақ өсімдіктерін жақсы өседі, өнім мол болады екен. Міне, құнарлылық деген сөздің құнар деген сөз екен, түбірі. Бізде ары қарай суретке сипатта. Сурет сипатта дейді. Топырақтың бетіне үстіңгі қабатта бейнеленген заттар қалай пайдалы болды? Осы суреттегі заттар бір жылдай уақыт өткенде қандай өзгеріске ұшырайды деп ойлайсың? Бұл өзгеріс пайда бола ма? Бола ма, неліктен? Әрине, бұл жерде пайдалы. Ағзаларын шіріген қалдықтар біртіндеп топыраққа сіңеді. Топырақ құрамында қарашірік осылай пайда болады. Міне, бізде мынаны червяк қойып, сонда пайдасы бар екен. Өйткені топырақтарға ауа кіргізіп тұру үшін пайдалы екен. Құнарлы топырақтың су қалай қозғалады дейді. Қараңыздар. Сен білесің бе дейді. Арамшөп өскен топыраққа қарап, оның қасиеті туралы көп мағлұмат білуге болады. Себебі арамшөп өзіне қолайлы топырақта ғана өседі дейді. Пайдасын ата дейді. Сөздерге қара, негеш пен Эвриканың сұрақтарын жауап бер. Екі жанатыстарды топырақтың қандай айырмашылығы бар? Шұбалшының қандай пайдасы бар дейді. Міне бір екінші суретте бізде топырағымыз құнарлы болып тұр. Шөбіміз жақсы өсіп жатыр. Өйткені бізде шұбалшының пайдасы топырақтарға ауа кіргізеді, бізге өсімдіктердің өсуіне көп пайдасы тигізеді екен. Мына жердегі бізге шұбалшының пайдасы бар екен айтып тұр. Мына жерде құнарлы екен топырағымыз. Топырақтың өсімдіктермен, сумен және қоректі заттармен қамтамасыз ету қасиеті құнарлылық дейді. Ол топырақ құрамындағы қарашірік мөлшерін байланысты болады. Қарашірік неғұрлым көп болса, топырақтың түсі соғұрлым қара, ал топырақтың өзі құнарлы болады. Мұндай топырақ сумен және онда еріген қоректі заттармен сақтай алады. Құнар топырақтағы су мен қоректі заттар топырақ ішінде өте ұсақ санаулар арқылы көтеріледі де өсімдікті қоректендіреді дейді. Бізде ары қарай бұл тарауды топырақ туралы қандай жаңа мағлұмат білдің дейді. Топырақтың құнарлылығы туралы білдіге, өзің тұратын жердің топырағы қандай дейді. Біздің тұратын жердің топырағы құнарлы, өйткені бізде өсімдіктер, жемшеліктер егеміз. Топырақтың құнарлығы арту шарасына қатысып көрдің бе? Онда не істедің? Әрекеттерді сипатта дейді. Біз көбінесе мысалы агортегі үшін қиларды аударған кезде соны қосып төгеміз. Сол кезде бізге ол пайдалы екен. Топырақты қорғау үшін не істеу керек? Топырақты қорғау үшін адам топыраққа салафан, қалдықтар, жаман мұсырларды тастамау керек екен. Ол бізге топырақтарды құртады екен. Бұл жерде топырақ деген не дейді? Топырақ деген жердің үстіндегі құнарлы қабат екен. Міне,
осы быс екен бірінші жауап. Екіншісі, бау-бақшада мол өнім алу үшін қандай топырақ өсірген дұрыс дейді. Қара топырақта, иә. Топырақтың құрамына не кірмейді? Қант кірмейді екен. Топырақтың басты қасиеті құнарлылығы екен. Міне, балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.